Армысыздар, ардақты ағайын, арна эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда Эльмира Сыдуақасова. Алдағы хабарымыздан көретіндеріңіз. Үздіктердің үздігі президенттік кадрлық резерв жасақталды. 300 жастың қатарында солтүстік қазақстандықтар да бар. 1200-ге жуық салымшы баспанаға ие болды. Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің жергілікті филиалы 12 айды қорытындылады. Тарихи тұлғалар ма, әлде ертегі кейіпкерлері ме? Жаңа жылдық шыршаларға арналған костюмдердің қайсына сұраныс басып? Жігерлі де белсенді жандар елімізде президенттік жастар кадрлық резерві жасақталды. Оған 300 қазақстандық іріктеліп алынды. Іріктеу 6 кезеңнен тұрды. Мұнда үміткерлердің қабілеттері, білімі мен біліктіліктері жан-жақты қаралды. Жалпы 7000 адам бақтарын сынапты. Олардың арасында шетелде қызмет етіп жүрген 46 отандасымыз да бар. Осылайша ақтық сынға 330 жас өте алған. Кейін ұлттық комиссия қатысушылардың ішінен 300 үздікті анықтапты. Осы орайда айта кетейік, іріктеу мөлдір өтті. Кезеңдердің көбісі онлайн түрде ұйымдастырылған. Кадрлық резервке іліккендердің орташа жасы 31-ді құрайды. Всего в отборе в президентский молодежный кадр. Жалпы жобаға қатысуға 13 мыңнан астам қазақстандық жас өтініш білдірді. Олардың ішінде 150-ге жуық жерлесіміз де болды. Сөйтіп 300 адам іріктеліп алынды. Үздіктердің қатарында 9 солтүстік қазақстандық бар. Бағы жанғандар жақын арада мемлекеттік қызметке орналасады деп күтілуде. Тағайындауға дейін жастар Қазақстан Республикасының президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясында оқудан өтеді. Мамлют ауданда 180 адам баспана кезегінде тұр. Алайда ол жылжитын емес. Бүгін өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында брифинг өткізген аудан әкімі Руслан Аңбаев мәселе келер жылы шешілет деп сендірді. Ол журналистермен жүздесіп, жылдық жұмысын баян еткен 11-ші әкім. Жыл басынан бері атқа мінер нендей шаруа атқарды, келер жылға жоспары қандай? Саят Ермек білді. Мамлют аумағы бойынша өлкедегі ең кішкентай аудандардың бірі десе де өңір экономикасындағы алар орны оның орасан. Жас құрғақ, күз жаңбырлы болса да аудан диқандары биыл жақсы өнім алып отыр. Мал мен құс шаруашылығында да өсім бар дейді әкім Руслан Аңбаев. Сельскохозяйственные предприятия, крестьянские фермерские хозяйства. Ауыл шаруашылығы, кәсіпорындары, шаруа қожалықтары мен фермаларымыз 11 ай ішінде 24,5 мың тоннадай сүт, 4,000 тоннадай ет пен 10,000 данадан астам жұмыртқа өндірді. Оң динамика тұрғындардың айлық табысына да оң әсер етуі тиіс қой. Аудандағы орташа жалақы қанша, өсім бар ма? Білмей ме, әлде ұмытып қалды ма? Ұзақ ойлана Руслан Аңбаев қарапайым сұраққа жауап бере алмады. Қазір айтуға қиналам мен сол сұрағымды. Кейінірек берем. Брифингінен кейін білдік, аудандағы орташа еңбекақы 112 мың теңге екен. Бұл ең жоғарғы да ең төменгі де көрсеткіш емес мамлют тізімінің бел ортасында. Тағы баяндамасында аудан әкімі 11 ай ішінде 3900-дей шаршы метр баспана қолданысқа берілді. Бұл былтырғымен салыстырғанда 40%-ға көп деп мақтанды. Алайда әлі 180 тұрғын үй кезегінде тұр. Және бұл кезек жылжитын емес. Неге? Арендное жилье бізде жоқ қазір. Енді жыл ала жаса біз екі қабат үйлерін жүндейміз. 18 патерлік бір үй. Сол үйлерді біз очередникам береміз. Байқағанымыз Аңбаев мырза ұлтаралық қатынас тілінде жүгіре сөйлейді. Ал қазақ тілін жақсы түсінсе де ойын жеткізерде сәл қиналады. Осындайда ойға келетіні кей аудан атқамнерлері мемлекеттік тілді меңгеру деңгейін көтерсе нұр үстіне нұр болар еді. Жә, мамлюттегі ахуалға қайта оралайық. Мұндағы проблемалар өзге аудандардағы түйткілдерге ұқсас. Сол баяғы жол мен су. Жолдардың биыл 16 шақырымы жөндеу көрсе, келер жылы тағы 57 километр қалыпқа келтірілмек. Ал орталықтандырылған су жүйесі мен ауылдардың жартысынан көбі қамтылған. Ал жуырда Белая селосының тұрғындары тіршілік нәрін кран тіпті құдықтан емес көлден алып ішіп жатырмыз деп облыс әкіміне шағымданған еді. Таза су мұнда қашан келеді? У нас завершены конкурсные процедуры на разработку проектно-сметной документации. Конкурстық шаралар аяқталды. Жобалық сметалық құжаттар әзірленіп жатыр. Белаяға су құбырларын тарту үшін шамамен 30 миллиард теңгеде қаржы керек. Республикалық бюджеттен дәмеленіп отырмыз. 2020-да қаржы бөлінсе, 21-ші жылы ауылға таза тіршілік нәрін беру жоспарда бар. Осы проблемаларды есепке алмағанда әлеуметтік сала, білім беру және денсаулық сақтау салаларында айтарлықтай олқылықтар жоқ. Мектептер жөнделіп жатыр,
жатыр, келер жылы да жөнделмек, ауылдардың бәрінде медициналық пункттер жұмыс істеп тұр. Кадрлық дефицит та қысқаруда. Ал Андреевка, Ленина, Леденева мен Менгесер тұрғындарына жағымды жаңалық, Руслан Аңбаев бұл ауылдарға келер жылы кең жолақты интернет жетет деп уәде берді. Сондай-ақ алдағы 2 жыл ішінде Мамлютка қаласында дене шынықтыру кешені мен жабық хоккей корты бой көтеруі тиіс. Қысқасы, жоспар ауқымында, енді сол жоспарды жемісті жүзеге асыруға нағалды. Саят Ермек, Руслан Тлеужанов, муниципалдық телярна. Бүгін журналистермен Қазақстанның тұрғыны құрылыс жинақ банкының жергілікті филиалының және облысты құрылыс басқарманың өкілдері жүздесті. Еркін форматта ұйымдастырылған кездесуде спикерлер үстіміздегі жылы атқарған жұмыстарын қорытындылады. Тындырған шаруа ауқымды биыл 1200-ге тарта салымшы қоныс тойын тойлапты. Келесі жылы көрсеткішті 3000-ға жақындату жоспарланып отыр. Тілшіміз Байболат Бектемірлі баяндасын. Адамда арман көп. Тұрғындардың бірі жер шарын аралауды, екіншісі қымбат көлік сатып алуды қалайды. Ал кейбірі өзімдікі деген баспанаға қол жеткізсем дейді. Соңғысының орындалуына Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банкі көмектеседі. Бұл қаржы ұйымы 2003 жылы құрылды. Содан бері мыңдаған отандасымызға қуаныш сыйлады. Реализация государственных программ. Мемлекеттік бағдарламалар жүзеге аса бастағалы банктың облыстық филиалы арқылы 33 көп қабатты үй халыққа тапсырылды. Яғни 2329 пәтер тұрғындардың игілігіне берілді. Бұл бағытта жұмыс жалғасады. Салымшыларымыз келесі жылдың екінші жартысынан бастап нұрлы жер бағдарламасы бойынша 8 үйден баспана ала алады. Тұрғын жайлар жөндеуді қажет етпейді, әрі олардың шаршы метрінің құны 140 мың теңгені құрамақ. Қазіргі таңда банк бірнеше мемлекеттік бағдарлама бойынша жұмыс істеп жатыр. Олардың бағыттары мен шарттары әртүрлі. Мысал ретінде бақытты отбасын алайық. Аталған жоба үстіміздегі жылы бастау алды. Оның көмегімен көп балалы, толық емес және мүгедек баласы бар жанұялар баспаналы болады. Биыл бұл бағдарламаның шарапатын жүздеген солтүстік қазақстандық көріпті. Это бақытты отбасы. Все вы, наверное, уже слышали. Бақыт отбасы деп аталатын жаңа бағдарлама арқылы салымшыларымыз 2%-дық үстемақымен несие рәсімдей алады. Бастапқы жарна 10%-ті құрайды. Мұндай жеңілдік елімізде алғаш рет жасалып отыр. Биыл біз бақыт отбасы жобасы бойынша 150 қарыз бердік. Яғни осынша адам пәтер алды. Жуырда тағы 45 өтініш мақұлданды. Жақында ел президенті бақытты отбасы бағдарламасын жүзеге асыруға бағытталған қаржыны 50-ден 100 миллиардқа дейін арттыруды тапсырды. Мұның нәтижесінде келесі жылы қоныс тойын тойлайтын жандардың қатары екі есеге артады. Мәселен, біздің өңірімізде көрсеткіш 400-ге дейін жетпек. Тағы әскери өнім деген бағдарлама да бар. Оның көмегімен әскери және мемлекеттік қауіпсіздік қызметінің қызметшілері баспаналы болады. 1162 семьи. Биыл 1168 салымшы баспаналы болды. Оның 123-і әскери өнім, 245-і нұрлы жер және 150-і жоғарыда айтқан бақытты отбасы бағдарламасы арқылы қоныс тойын тойлады. Тағы қайталама нарықтан да жүздеген пәтер алынды. Берілген қарыздың соммасы 9 миллиард теңгені құрайды. Келесі жылы осы қарқыннан таймай көрсеткішті 3000-ға жақындатуды жоспарлап отырмыз. Ал осы беріліп жатқан үйлердің сапасы қалай? Банк өкілдері мұны да назарда ұстаймыз дейді. Егер де құрылыс жұмыстары кезінде немесе баспана тапсырылған уақыттан 2 жыл ішінде қандай да бір ағаттық анықталса, мердігер қайта қалыпқа келтіру жұмыстарына кіріседі. Журналистермен жүздесуге облыстық құрылыс басқармасы басшысының орынбасары Владислав Лукин де келді. Ол келесі жылы да өңірімізде қарқынды жұмыстар жүргізілетіндігін жеткізді. Мақсат облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың пәрменіне сай тапсырылған баспана санын 2800-ден асыру. Байболат Бектемірұлы, Рустам Тлеужанов, муниципалдық телеарна. Петропавлдық полицейлер бірнеше ұрлық жасады деген күдікпен 25 жастағы нәзік жандыны құрықтады. Тәртіп сақшыларының сөзінше ол жұрттың қалтасына түсіп, әмиян ақша мен бағалы заттарды қолды қылған. Ұры ойын сауық орталықтарында жүрген адамдардың қалтасына қол жүгірткен. Баукеспені ұстауға бейне камералар мен куәгерлердің септігі тиген. Тінту барысында азаматшадан парик табылыпты. Анықталғандай ол тәжірибелі ұрлықшы екен. Осыған дейін елордада жазасын өтеген нәзік жандыға қатысты қазір Орал қаласында сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Ал солтүстік Қазақстанды құқық қорғаушылар Баукеспенің 5 адамды тонағанын анықтаған. Бүгінде күдікті қамауда отыр. Жалпы жыл басынан бері өңірдегі дүкен, базар мен сауда үйлерінде 129 ұрлық фактісі тіркелген. Олардың 85-інің беті ашылды.
Хабарымызды жалғастырайық. Құтқарушылар спектакль сахналады. Есіл аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері балаларға қойылым ұсынды. Көріністе өрт қауіпсіздігі жайлы баяндалады. Мұндай бастаманың маңызы зор, себебі әр алтыншы төтенше жағдай ұл-қыздардың тентектігінен орын алады екен. Ортаға шыққан мамандар алдымен сіріңкеге немқұрайлы қараудың салдары неге әкеліп соқтыратындығын түсіндірді. Кейін сауалнама ұйымдастырды. Мұнда жиналғандар өрт қауіпсіздігі жөніндегі сұрақтарға жауап берді. Тағы отқа қарсы қолданылатын құрал жабдықтардың көрмесі де қанат жайды. Шара барысында Есіл аудандағы мектеп оқушылары арасында өткізілген жеңімпаздар жарияланды. Айта кетейік, есілдік өнерлі жастар қолдан бұйым жасап, өзара сынға түскен болатын. Жылыту маусымы басталғалы төтенше жағдайлар жиілеп кетті. Бүгінгі театрландырылған қойылым жеке тұрғын үй секторындағы өрт оқиғаларының алдын алуға бағытталған. Ауған жеріне кеңес әскерлерінің кіргізілгеніне биыл 40 жыл толды. Осы орайда облыс орталығында интернационалист жауынгерлерді еске алуға арналған іс-шара өтті. Қала тұрғындары ауған жерінде қаза болған сарбаздардың ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, жауынгерлерді бір минут үнсіздікпен еске алды. Ауған соғысына 1979 жылдан бастап, 10 жылдың аралығында өңірден 1500-ға жуық сарбаз қатысқан. Дәм тұзы елден бұйырғандар отанына аман-есен оралса, 50-ден астам жауынгер майдан даласында мерт болды. Бүгін ауған соғысының ардагерлері ескерткіш алдына ұрысқа бірге қатысқан бауырларын еске алуға жиылды. Жайлау Шәріпов отан алдындағы борышын өтеу үшін ауған жеріне 18 жасында аяқ басыпты. Азамат от пен оқ ұшқан майданда барлық қиыншылықты жеңіп, еліне аман-есен оралды. Бұл соғыс Ауған соғысы әрбір қатысушыға көптеген қиыншылықтар мен өзінің өмірлік ізін қалдырды. Біздің полктың 860-шы мота атқыштар полкі ауған жерінде Файзабад таулы аймағын қорғады. Біз сол полктың минометтің батареясында қызмет істеп, ауған соғысынан шыққанда сол минометтің батареяның командир расчеті замкан взвода болып қайттық. Интернационалист жауынгерлерді еске алуға Легион әскери патриоттық клубының ұл-қыздары да келіпті. Жастар әкелеріміздің ерлігін ешқашан ұмытпаймыз дейді. Для молодежи важно сейчас. Клубымызда ұлтжандылық пен әскери тәртіпке үйретеді, патриоттық рухта тәрбиелейді. Ол әр адамның бойында болуы керек деп ойлаймын. Мен болашақта әскери қызметкер болғым келеді. Жиынға келген ардагерлер мен қала тұрғындары ауған соғысында қаза тапқан боздақтардың ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, бір минуттық үнсіздікпен еске алды. Бердімұрат Баймұқан, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Үш солтүстік қазақстандық еліміздің 100 үздік студенті қатарына енді. Елордада өткен тартысты бәсекеге Қазақстанның түкпір-түкпірінен 400-ге жуық жас қатысқан. Оның 14-і жерлестеріміз. Жалпы байқауда студенттердің оқу үлгерімі ғана емес, жеке жетістіктері де есепке алынған екен. Денис Анацко Петропавл қаласының машина жасау колледжінің студенті. Жас жігіт оқу ордасының қоғамдық өміріне белсенді атсалысады. Әрі спорт десе шерасын жерге қоюға дайын. Ол семсерлесуден өткен ел чемпионаттарында бір емес бірнеше рет алтыннан алқа тағыныпты. Семсерлесумен айналысып жүргеніме 12 жылдай болып қалды. Болашағымды спорттың осы түрімен байланыстырғым келеді. Яғни жастарды семсерлесу спортына баулысам деймін. Ал Алмагүл Тастанованың таңдаған бағытының спортқа еш қатысы жоқ. Ол шығармашыл жан. Бұрымды өлең жазып, түрлі деңгейдегі байрақты бәсекелерге қатысады. Алмагүл бүгінде Наурызда өтетін Аманат Мюзик республикалық конкурс фестиваліне дайындық үстінде екен. Топ жүз студенттер атты жобасы жеңімпаздары белгіленген кезде, соның қатарынан өзімді көрген кезде өте қатты қуанышта болдым. Мақтаныш сезімінде осы өңірдің намысын қорғай алатын азаматтардың бірі екенмін деген ой келді. Және де осы өңірдің елімнің қаламның атын тағы да үлкен дәрежелерде, халықаралық дәрежелерде көтергім келеді. Үздік көшбасшы атану үшін сабақта алда болу жеткіліксіз. Болашақ маман 8 қырлы 1 сырлы болуы тиіс. Негізі республикалық байқау 3 кезеңнен тұрған. Оған Қазақстанның түкпір-түкпірінен 400-ге жуық студент қатысыпты. Тартыстың алғашқы тура облыстағы белсенді ұл-қыздарды іріктеуден басталған. Содан соң ұл-қыздар 1000 сөзден тұратын эссе жазып, 2 бейнежазба дайындап ұйымдастырушыларға жіберген. Ал шешуші кезеңде үздіктер дауыс беру арқылы анықталған екен. Осы орайда 14 жерлесіміздің арасынан 3-ші Қазақстанның 100
үздік көшбасшы студенті қатарына кірді. Ақтолқын Султанхан қызы, Қазбек Арықпаев, муниципалдық телеарна. Қазақ хандары, ертегі және мультфильм кейіпкерлері. Петропавлда қала әкімінің шыршасы ұйымдастырылды. Мерекелік шараға оқуда оза тәртібі үлгілі қоғамдық шараларға белсене атсалысатын 100 оқушы қатысты. Ол қыздар жаңа жылдық кешке ерекше дайындалған екен. Олармен арна тілшісі Маржан Қасымбек тілдесті. Сөз кезегін әріптесіме берейін. Жаңа жыл таңға жайыпқа толы ерекше мейрам. Түрлі түсті костюм киген балалардың мерекеге барын салып дайындалғандары көрініп ақтур. Шараға жиналған оқушыларды қала әкімі Болат Жұмабеков жаңа жылмен құттықтап, оқуда озат болуларын тіледі. Өзің жауын алатын костюмдерді көріп, өзіңді тура ертегі әлеміне тап болғандай сезінесің. Олдар жағы Абылай және Қасым хандардың образын таңдапты. Ал қыздар мультфильмдегі ханшайымдардың кейпіне енген. Көк теңіз патшайымы Ариел алыс елден мұхит асып келіпті. Шаттық шадыманға толы ең ғажайып мерекелердің бірі жаңа жыл. Ариел ол өте ақылды, өте көркем қыз, өнерлі қыз. Мен өзім киімді бірден таңдадым. Мұнда кино кейіпкерлерінде кездестіруге болады. Әділет Молдыбаев «Тақтар ойыны» сериалындағы Джон Сноу патшаның киімін киген. Образы таңдауға Әділеттің анасы көмектесіпті. Маған анам көмектесті. Мен сабақты жақсы оқимын. 4-5 бағалар алам. Көп ұзамай ортаға сыйлық толған шанасын сүйреп, Аяз ата мен оның немересі Ақшақар шықты. Алыстан ат терлетіп келген қонақтар балалар әзірлеген концерттік нөмірлерді тамашалады. Кейін көпті күттірген айрықша сәт. Шыршаның шамдары жағылды. Жаңа жылдық шараға қаламыздың оқуда озат. Тәртібі үлгілі. Қоғамдық шараларға белсене атсалысатын 100 оқушы келген. 9-13 жас аралығындағы жасөспірімдердің барлығына мерекелік сыйлықтар тарту етілді. Маржан Қасымбек, Жұлдыз Бекер Мұқанов, муниципалдық телеарна. Қазір мектеп пен балабақшаларда жаңа жылдық іс-шаралар өтіп жатыр. Ертеңгілікке әр балақай ерекше киінгісі келеді. Сүйікті кейіпкердің образында болу бұл бір кішкентай арман. Бала қиялдайды, ата-анасы костюмді әзірлеуге тапсырыс жасайды, ал оң саусағынан бал тамған шеберлер оны тігіп береді. Петропавлдық жеткіншектер қандай жаңа жылдық костюм қалайды екен? Келесі сюжетке назар аударыңыздар. Балақайлар жаңа жылдық кеште сүйікті мультфильм немесе ертегі кейіпкері болғысы келеді дегенмен әркімнің талғамы әртүрлі. Қоян кейіпіне ендім. Енді осы жолғы ертеңгілікке әтеш бейнесін таңдап отырмын. Мен «Галактика сақшылары» фильміндегі жанат болғым келді. Себебі ол өте сүйкімді әрі үнемі көңілді жүреді. Балалардың қиялы шексіз, кейіпкерге қарай оның костюмінде күрделі келеді. Арнайы жаңа жылдық ертеңгілікке киім әзірлейтін тігін ханалар қалада көп емес. Барына тапсырыстар бірнеше апта бұрын түседі. Тігінші Оксана Жолудеваның айтуынша, балалардың көбі ертегі кейіпкерлерін таңдайды екен. Балалар көбінесе жағымды кейіпкер болғысы келеді. Ата-аналар тапсырыс берген кезде тек қандай образды қалайтындарын айтады. Ал киім үлгісін өзіміз ойластырамыз. Костюмді тігер кезде әрқайсына ерекше мән беріп, жұмысымызға жауапкершілікпен қараймыз. Тапсырыс көп. Оксана Жолудева әріптесі екеуі жаңа жылдық киім тігуге тапсырыс қабылдауды қарашаның соңында доғарған. Қазір жұмыстың нағыз қызған шағын. Костюмді тігіп, есіне уақытында беріп үлгеру керек. Айтуынша, бір киімді әзірлеуге 2-3 күн кетеді екен. Мәселен, мына шырша тәріздес көйлек талғампаз ананың тапсырысы бойынша қолға алынған. Қыздың анасы көйлек бірден көзге түсетін. Қайталанбайтындай әрі балаға ыңғайлы болуын қалады. Костюм тігерде атлас матасы мен қарапайым қол жетінді бұйымдарды қолдандық. 2020 тышқан жылы, сол себепті мерекелік кеште жаңа жылдың нышаны болғысы келетін балақайлардың да қарасы қалың. В этом году новый костюм был. Бұл жаңа топтамадан, арнайы тапсырыспен тігілді. Біз оны өзгелерден ерекше қылып жасауға тырыстық. Атлас пен мамықты қолдандық. Соның бәрін сәтті үйлестіру үшін біраз еңбектендік. Мәселен, бас киімнің өзін жасауға бір күн кетті.
Ал мына теңіз қарақшысы костюмне сурет заманой тігін машинасы арқылы түсірліпті. Оның жұмыс механизмі мынадай. Қасында тұрған ноутбукте кез келген сурет салынады. Кейін ол тігін машинасымен киімге өрнектеліп басылады. Әр кескінге берілетін уақыт әр түрлі. Ол қондырғымен автоматты түрде белгіленеді. Она компьютер работает в паре с... Мына киім үлгісіне алтын түсте шиппен теңіз қарақшысының белгісін тіктік. Ондарға оны 41 минутта әзірледі. Мұндай әдісті бұрын соңды қолданбаған едік. Өте тиімді екен. Әрі костюмді ерекшелендіріп тұрады. Жаңа жылдық ертеңгілік балалық шаққа ғажайып сыр сыйлайды. Ендеше костюмдер де есте қаларлықта ерекше болуы қажет. Бұл ретте баланың мерекелік киімін тігуде жауапкершілік қана емес, креатив пен өз ісіне деген махаббат керек дейді шеберлер. Дана Сәлімқызы, Ақтолқын Солтанхан қызы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Бүгінге айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.